Қадырлы телегөрермендер, ханымдар мен мырзалар, аяулы нәзік жандылар, эфирде өздеріңізге арналған сырласайық бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбек қызы. Бүгін біз сіздермен бір сағат аясында бала тәрбиесі жөнінде тереңнен әңгіме қозғайтын боламыз. Ал біздің бүгінгі қонақтарымызбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстанның еңбек ері, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері Аягүл Миразова ханым және де Қазақ ұлттық педагогикалық қыздар университетінің профессоры Ләззат Әділбекова ханым. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Алла деп жақсы. Бәрекелді, жақсы. Бүгінгі таңда біз сырласайық бағдарламасында жалпы ұлт тәрбиесіне көбірек көңіл бөліп жатқан жағдайымыз бар. Соның біреуі жаңағы уақыт оздырмай көпшіліктің арасында талқыға салатын ол баланы неше жастан бастап тәрбиелеу керек. Жалпы бала тәрбиесін қашан бастаған жөн деген осы сауалға жас аналар өтініші бойынша біз бағдарламамызды бүгін осы жөнінде айтсақ дейміз. Жалпы ел болам десең бесіңді түзе дейді, иә? Бұл енді қазіргі таңда екінің бір айтып жүрген сөз шығар. Айтуға оңай, екі үш ауыз сөздің құралғанымен көтеретін жүгі ауыр. Дегенмен де бала тәрбиесі оның анасын таңдаған сәттен басталады деген сөз бар. Осы сөздің мағынасын тереңірек түсіндіріп берсеңіздер. Апай бастырыңыз. Енді жаңа соңғы айтқан анасын таңдаудан бастап дегенді енді бірінші рет естіп отырым. Енді жалпы бала тәрбиесі өте күрделі дүние ғой. Ғалымдардың дәлелдеуі бойынша мына Советқанға басып деген ағайыңыз бар. Ол кісі осы үлкен ғалым. Медицина жағынан да және педагогика жағынан да доктор. Сол кісінің дәлелдеген үлкен ғылыми жұмысында ол баланы мынау анасының құрсағына пайда болғаннан бастап сол тәрбиелену керек дейді. Енді сол құлаққа кіреді. Себебі анасының өзін ұстауы, тамақтануы, жүріс тұрысы, іс-әрекеттерінің бәрі әрине ол өзіменен бірге көтеріп бір шекке байланғаннан кейін ол сөзсіз әсер ететіні ол сөзсіз ғой деп ойлаймын. Ары қарай енді бала тәрбиесі деген баланың барлығы бірдей аппақ ақпарақ сияқты болып өмірге келеді. Соның бетіне қалай қолтаңба түсіресіз жазу, солай өзгереді деп айтып атады. Ол да дұрыс. Жанұядан басталады. Жанұядан. Иә, баланың өмірге келгенінен бастап жанұя. Одан кейін ары қарай баланың балабақшаға барса балабақшасы бар, одан ары мектебі бар, өзін қоршаған ортасы бар, достары бар дегендей. Одан бөлек қазір соның барлығының еңбегі еш кетіп жатқан қолындағы смартфондар. Түрлі техниканың дамығаны жақсау, бірақ сонымен бірге осы қолдарына ұстаған дүниеден көргендері, түйгендері сол қатты әсер етіп, әттеген ай деген дүниеге де келтіріп атқаны шындық. Енді ана халық арасында тараған кең керемет бір аңыздар бар ғой, тәрбиелі. Соның бірі бір ғұламаға жас ана үш жасар баласын жетектеп келіпті. Ғұлама, баламды қалай тәрбиелейін, неден бастайын, айтыңызшы деп, өздеріңізге де белгілі аңыз ғой. Сонда ғұлама сұраған ғой, анасы балаңыз нешеде деп, үш жасар десе, ай-ай-ай, кеш қалыпсыз дейді. Сонда ана таң қалған ғой. Сонда апайдың сөзін жалғастырғым келеді. Құрсақта жатқаннан жалпы мына отау құрып отбасы болғаннан кейін мына әке атанатын, ана атанатын сезген сәттен бастап үлкен жауапкершілік болу керек қой. Ол жаңағы ана әдемі сөз екен, баласы ананы таңдағаннан кейін бұл бір жаратқанның емінің бір тамшы судан жарататыны ғой. Осы жағын айтқысы келген шығар. Ол Құдайдың ана болу, әке болу мәртебесін беруінің өзі үлкен сыйлық. Ал енді соған үлкен жауапкершілікпен қарау. Ана Сенека деген ғұлама ғалым бар. Сол кісінің сөзі бар да, әлгі адамның өмірі қандай, сөз сондай.
балаңыздың сөз әдемі болса, өмір әдемі болғысы келсе, болған қаласаңыз, сол бала құрсаңызда жатқанын атана жақсы сөйлеңіз, жақсы істеңіз. Өйткені ана құрсағының өзінде бала тәрбиеленіп жатады. Енді Аллаға шүкір, ұлдан қыздан немере жиендер дейміз ғой. Сол өз кішкентайы жиен осы жақында. Сонда рахмет. Сонда рахмет. Сонда жаңағы атасы келсе, кішкентай шақалақ қой. Жаңа кішкене құржыңдайды. Нәресте періште дейді ғой, сезеді. Әкесі келсе құржыңдайды. Қалай айт, сонда мына ананың құрсағында жатып ақ бала атасы кім, апасы кім танып жатыр. Анасы кім, әкесі кім дегенге хабардар болып жатқандай бір құдірет қой енді. Сондықтан да ол бала тәрбиесі ол біріншіден Аллаға тәубе ете отырып атана болғандығы үшін үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Француздың жазушысы бар Антуан де Сент-Экзюпери деген. Адамның адамдық бейнесі дейді ең бірінші көрсеткіші ол жауапкершілігінен басталады. Өмір деген театр. Мұнда қазір жауап беріп отырмыз, үйге барғасын әжеміз, плитаның жанынан шығарымыз, тамақ тоқаш пісіру үшін. Ал сол рольдердің бәрінде адам үлкен жауапкершілікпен қараса, ол сыйлы болады. Ал оның ішінде ең үлкен жауапкершілік, ол ата әке болу, ана болу жауапкершілігі. Өйткені бала дүниеге келгенде, ал енді тәрбиелейміз деп сіз арнайы уақыт бөлмейсіз. Өзіңізді қалай ұстайсыз? Ана бала сорғыш сияқты, сорып алып жатады. Сорып алып жатады, сосын өзіңіз бала айнасы, өзіңіздің қалай жүргеніңіз, қалай тұрғаныңыз, қалай сөйлегеніңіз, бала соның айнасы, не өсірдіңіз, не ектіңіз, инвестицияны қанша құйдыңыз, сонша өнім еселеп өзіңізге қайтады. Сіздің бірінші сұрағыңызға осылай деп жауап берсек. Қазақ айтады ғой. Айтып отырған бір жүзбен айтса, өте бір қиын не көргенсіздің баласы дейді ғой. Міне сол көргенсіз деген сол көріп өспеді деген сөз ғой енді. Көргені жоқ, атанадан алғаны түйгені жоқ деген сөз ғой мысалға. Міне Құдай содан сақтасын. Иә, енді бала тәрбиесі жөнінде біз көп сұрақтар қозғауымыз керек. Жалпы жас аналарымыз қазіргі таңда енді өздеріңіз білесіздер, заман талабына сай жаңағы тіпті баланы 40 күн емізіп-емізбестен жаңағы омырауын тыйып, түйіп дегендей жұмысқа шығып кететін кездерде аз емес бүгінгі таңда. Өйткені отбасында жұмыс істейтін адам керек, отбасына асырайтын адам керек дегенде кейде қаражаттың жетіспеушілігінен де, бірақ осының барлығы бүгінгі таңда біздің ұлт болашағының тәрбиесіне үлкен зиян келтіріп жатқаны ақиқат. Енді ол жайында да кеңірек айтайық. Жалпы мына бір сұраққа жауап берсеңіздер, балаға жасына сәйкес тәрбие берілуі және оған айтылатын сөздер жайында. Мысалы, бірден бір жастан үш жасқа дейін, үш жастан бес жасқа дейін, бес жастан жеті жасқа дейін деген сияқты. Бұрынғы бала тәрбиесімен қазіргі замандағы заманауи балалардың тәрбиесінде үлкен айырмашылық бар. Жер мен көктей. Мына сұрақ және тағы да сұрақ айтқым келіп отырғаны мына халық ауыз әдебиеті, яғни фольклордың мысалы балалардың қиялына, оның шұқырлығына үлкен қатты әсер еткен еді. Осы жайында қазір жауап берейік, бірақ оған дейін бір телефон қоңырау келіп тұр екен, соған жауап берейік, одан кейін жаңа сұраққа толығымен жауап берсеңіз. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Эфирдесіз. Сәлеметсіз. Мен Алматы қаласынан, жасым 40-та. Мен 18 жаста, қазіргі балам 18 жаста. Мен баламды ата-енеме берген болатынмын. Ата-енемнің қолында өскен бала. Ата-енем қайтыс болғаннан кейін балам маған бағынбайды. Баламды мен қалай өзіне қалай жақындауыма болады балаға? Бала қазір қанша жаста екен? 18 жаста. Бәрекелді, рахмет сізге сұрағыңызға, хабарласқаныңызға, өзіңіздің мәселеңізді ашық, еркін жеткізгеніңізге рахмет дейміз. Ал енді сұраққа жауап берсеңіздер. Бастап отырасыз. Енді 18 жасқа келген болса, ол ес тоқтатып азамат болған жас қой.
сізге жақын болу үшін бүйтіңіз, сүйтіңіз деп айту өте қиын. Өйткені 18-ге келгенге дейін, енді біздің қазақта бұрыннан келе жатқан өз салт-дәстүр, бірінші балалар болса ата мен апасының баласы дегендей, енді бір жағдайменен қазір онша көп кездеспейді үйтіп бере салу деген. Дей тұрғанман бір жағдайларменен мүмкін тұрмыс жағдайымен ба жұмысты болып, атасы мен апасының қолында қалған. Бірақ енді атасы мен апасы бөтен адам емес қой. Бұл кісілер енді сол атасы мен апасында өсіп атқан кезде жиі көріп, жиі барып, жиі баламенен айналысып тұрса, бала қай кезде де әкесі кім екенін, шешесі кім екенін тіпті айтпасаң да біліп алады ғой. Сондықтан тікелей бұл кісілердің өздерінің қарым-қатынасына, осы күнге дейінгі қарым-қатынасына байланысты деп мен санаймын. Енді атасы мен апасынан жаман тәрбие алмаған шығар. Ал егер бұл кісілер, енді біз нақты білмейміз ғой. Бізді, бізді тыңдамай, қалай тыңдатам дегенде неге байланысты екен білмейміз ғой. Сондықтан үйтпеңіз, бүйтпеңіз деп айту қиын. Бірақ баланың келешегі тікелей ата-ананың мойнында. Атасы мен апасы ол қамқоршы, жақсы тілек тілеуші, бірақ тоқ етерінде баланың келешегінде, болашағында, оның дұрыс өсуінде, дұрыс өмір сүруінде ата-ананың парызы еш уақытта алынып тасталынбайды. Сондықтан да, енді бұқсы 48 дедім, деді ма? Қырықтамын дедім. Қанша да болса да жас қой, ол балаға атана қандай болмаса да баланың дұрыс тәрбиелі болуына іс-әрекеттер жасап, оның жолын табу керек. Бәрекелді. Оған да іскерлік керек. Ол кішкене қолдан шығарып алған болса, мысалы, менді білмеймін, енді олай ма, олай емес па. Енді қолдан шығарып алған болса, ол психологтардың да көмегіне жүгіну керек. Мына сияқты педагогтардың да көмегіне жүгінсе болады. Сонымен сабырлық керек, ұстамдылық керек, шыдамдылық керек. Міне, соның барлығы тұрса, мен ойлаймын. Әйгілепке, рахмет сізге. Тілін табады деп. Біз жаңағы сұрағымызға кері қайтатын боламыз, бірақ бізде мына ата-аналар деген белсенділік танытып жатыр екен, эфирде тағы да телефон қоңырау, сол кісілерге бір кішкентай рұқсат етейік те, одан кейін жалғастырып алып кетеміз. Қайырлы күн, құрметтім, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Мынау жаңа отбасында, біздің қазақ отбасында, сол әлі де жаңадан өсіп кеткен жас өспірімдерді орыс тілін үйретіп, семьясымен орысша сөйлесу, сол дұрыс па, дұрыс емес пе, соны айтайын, сен қалай тәрбиелеуге болады? Өте жақсы, рахмет сізге. Жақсы, рұқсат па? Рұқсат. Әлгі ұлылардың, жалпы адамзаттың өзінің даму тарихында бар нәрсе айтылып кеткен. Қазіргі компьютерсіз ақ, басқа керемет несі, адамзаттың табиғи ақыл ой даму барысында мыңдаған жылдардан ана біздің ғасырымызға дейінгі 20 ғасыр бұрыннан бастасақ та қазір ол дәлелденіп жатыр. Адамның ақыл ойы не бір ұлы дүниелерді айтып кеткен, соны қорыта білсек. Енді сол бер жақындағанда енді үлкен 19-шы ғасырдағы ұлылардың бірі адамның психологиясын, семьялар, отбасылардағы түрлі жағдайлар, сондағы болған нәрсенің, көрінетін нәрсенің бәрі соның өнім екендігін бірден бір көрсеткен, мысалы, ұлы ойшыл Лев Толстой. Соның халық арасына тараған кең бір қанат сөз бар. Барлық бақыт семьялар бір-біріне ұқсап тұрады. Ал проблемасы барлар әртүрлі. Ол не деген сөз? Жа алдында қабарласқан кісіге байланысты, апай дұрыс айтып отыр, оны жеткілікті іштей зерттеу керек, неге байланысты болды? Ол бала басқа семьяда өскен жоқ, өз әкесінің тәрбиесінде болды. Ал атадан, әженің қолында тәрбиелеген бала, ана өзіміздің Димаш Құдайберген сияқты әлдеқайда терең ойлайды. Тіпті өзінің қатары, өзіне үлкендер көрмегенді көретін ата-әженің тәрбиесі өте ол керемет.
ал әкесінен келіп, өзіне келгенде араларында осындай азғана проблема болса, ол шешілет деп ойлаймыз, ол оптимистік түрде. Өйткен ол біреу өткізіп тастаған жоқ. Балалар үйіне өткізіп қайтып 18 жасында алып отырған жоқ. Тәрбиеге байланысты, бүкін, мүмкін 40 жастағы анасының өз өмір жолында бір баланы кішкене қитығына тиетіндей бір істер болды ма. Бұл өте қиын, мұндайға сырттай бірден баға беру. Сондықтан да бәр оптимистік түрде қарау керек, өйткені ішіңізде жарып шыққан бала ол бәрібір сізді жақсы көреді. Өзіміз бала күнімізде мен кенже болдым. Сонда үлкендер балаларын әкеп тастайды ғой үйге. Жаңа бір айға деп. Бір ай срок біте балысымен ана балалар қиқылай бастайды. Сонда әкешеміздің айтатыны бар еді. Біздің май бергеніміз өз әкешесінің қара су бергені ғой деп. Сол шешесінің қара су беретін уақыттары аздау болып, соған балада реніш бар ма? Біз сырттай айту өте қиын. Бірақ ананың аты ана, ана біреу, әке біреу, Алла солай жаратқан. Адамды да, хайуанды да қалай алсаңыз, ана мен әкеден тарайды. Сондықтан да бала берсең, сана бер. Саналы бала болса, сосын анасында апай айтқандай төзім, шыдамды болса, ол бұтақ қой елген, өз ыңғайына қарай жемісін береді. Оптимистік көзбен қарайық деген ой, мен бірінші сұрағыңыз. Екінші сұраққа Гегельдің сөзімен ойшылдарды алға салып отырайық. Гегель айтқан адамның білімділігі ең бірінші өз тілінде сөйлеуі, өз тілін сүйуі. Бәрекелді. Мына керемет ағылшынша сөйлеп тұр, ой ғалым екен. Ой, мына үш тілді біліп тұр ғалым екен. Ол адамның білімділігін деңгейі емес. Адамның білімділігін деңгейі ең алдымен өзінің ана сүтімен келген тілді сөйлей білуі. Керемет, тіпті шешен болу міндетті емес. Және сөйл ана тілін сыйлауы, құрметтеуі бітті. Әрғарай, ал енді әжесі балаларын емересі ғой деймін, соған орыс тілінде алдымен тәрбие береміз деп, сіз осыны түсіндіре беріңіз, тағы да шыдамдылық керек әлбетте. Сабырлық керек, шыдамдылық керек. Осыны ақырын түсіндіре берсеңіз, сосын мына қазір ғаламтордан бәрін көруге болады ғой. Дүние жүзінде алдында шыққан ұлттар бар, мысалы Жапон. 5-ші сыныпқа дейін, 5-ші біз класс деп өстік қой өзі, сыныпты өзі әлі меңгере алмай жүрген адам. Бірімін, 5-ші классқа дейін баланы тек ана тілі жапон тілінде үйретеді. Көрдіңіз ба? 5-ші сыныптан кейін ал, 100 тіл білсең де өз еркіңде. Біздің елімізде соны қолдану заңды түрде не бөгет бізге осы жыл? Мен де айтайын, мынау енді 50 жылдай мұғалім болған кісі. Екінші сұрақ тура менің қабырғама кеп дейді. Шын мәнісінде ол кісінің қабырғасы қайсып айтып атқаны өте орынды. Бірақ енді жастарды кінәлайын десең, кеңес өкіметі кезінде сәлгіні сол халықты ауып барып тоқтаған, құдай сақтап қаған еліміз ғой, халықпыз. Мысалға, бізден басқа қанша ұлт бар, мына өзімізде жүр, басқа жақтан іздеудің керек жоқ. Барлығы өз тілін біледі. Ішінде бірлі жарым шар, өз тілін білмейтін, өзінің әдет құрпын салтын білмейтін, мінекей еліміз бар, жеріміз бар, кең байтақ. Мінекей ата бабаларымыздан қалған, олы іш жақтан іздемей-ақ, ешкімнің ғалымдарын іздемей-ақ, өз ата бабаларымыздың қалдырған керемет өнеге үлгі тұтатын әрбір азаматтың, азаматшаның ұстанатын мықты-мықты өсиеттері бар. Бірақ енді соған қарамай, намыс деген керек. Мен де сізді өте қолдайым. Қабырғаңыздың қайысып айтып атқаныңызға қуаныштымын. Әрбір ана осылай қабырғасы қайысса, соның бір әсері болатын шығар деген ойдамын. Шын мәнісінде, енді орыс тілді біздің жастарымыз көп болды, әсіресе мына қалаларда. Солар енді балаларына қазір сөйлеген кезде өзінен өзі сол тілге қарай аударып жіберіп жатыр. Бірақ енді еш шиятын кез болды. Егер біз өз тілімізді өзіміз дамытпасақ, өзіміз қадірлемесек, өзіміз оны жоғары көтермесек, біреу келіп бізге
сол тілді қадірлеп бермейді. Сол себепті айтуыр тыңдағаны тыңдап жатар, тыңдамағанына амалымыз не? Өзіміз де міні мұғалім болып жүргенде, мектептің басшысы болып жүргенде, ата-аналардың кейбіреуі ренжейтін, мына қазақ мектебіне бердік, мына балалар деген қоңырау кезінде орысша шүлдіреп жүр ғой, Аягүл Төреевна, бір амалдарыңыз жоқ па осыған деп. Қанша амал жасап атсаң да үйдегі ана балалардың бір кезекші сөзі бар. Орысша сөйлеп тұрғанда, ай неге олай сөйлеп тұрсың сен, қазақпан қазақша сөйлеспейсің бе деп айтсаң, кешіріңізші апай дейтін бір сол кезекші сөздері бар. Бірден кешірім сұрай салатын. Бірақ барлығымызда міне енді қандай керемет осы соңғы жолдауында Қасым Жомарт Кемелұлы осы тіл мәселесіне байланысты үлкен мәселе қозғады. Мына біздің жаңа осы қоғамымызда жаңа адамдарды тәрбиелеуіміз керек. Оны ол ана еңбекқор болу керек екен, ол білімді болу керек екен, оның адамгершілігі жоғары болу керек екен, соның барлығын, міне соның барлығы бойына сіңеді, өз тілін жақсы меңгерсе, ол өз елінің азаматы да болады, өз жерін қорғаушы да болады. Ол әлгі патриоттық тәрбие деп айтып отырмыз ғой, соның бәрі тілден басталады ғой. Сондықтан біздің де қабырғамыз қайысады, бірақ бір Алладан тілейміз, осы бет бұрып, он тіл білгін, бірақ бірінші білетінің анаңның ақ сүтімен келген ана тілің болу керек. Үлкен рахмет осындай сұрақ қойғаныңызға. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, Алла соған жеткізсін. Әкенің қанымен, ананың сүтіменен, күйдің көмбіріменен, жусанның есіменен, саумал есті самалдың лебіменен барлық қазақтан барлық асыл қасиеттерді балаларыңыздың бойына сіңіре беріңіздер деп айтып, одан әрі жалғастыра кетейін. Жаңағы сөз басында мен сұрағым жауапсыз қалды. Бала тәрбиесіне байланысты. Қанша жастан тәрбиені қалай беру керек? Бізде көбіне жас аналар, ата-аналары алыста, ауылда жатқан жас аналар хабарласып, осы бала тәрбиесіне қандай сөздер айту керек? Әрине, ол мейірім сөздеп, жаңа басқа дүниелерді айтып жатамыз ғой, бірақ ол жаңа жалпыға ортақ, мысалға. Болмаса, ұяда не көрсең, ұшқанда соны білерсің, өзің ұяңда, отбасыңда қандай болсаң, балаң айнаға тез сенің көшірмең болып шығады деген сияқты. Оның бәрі жалпыға ортақ, бірақ баланың түзу болып өсіп шығуына, жапырағының кеңнен жаятындай, бәйтеректей болатындай, ата-анасына қамқор болатындай, олардың разылығына бөленетіндей, атаның да, әкенің де, ананың да орны бөлек. Осы жайында тереңірек айтып кетсеңіздер. Ләззат ханым бұл жағынан жақсы біледі ғой. Негізі біздің қазақ халқымыз дана ғой. Біздің өз халқымызда да, өзге халықта да мынау біреуі енді 3 жасқа дейін дейді, біреулері бір жерлерде 5 жасқа дейін дейді, мына піріңдей күт дейді, одан кейін 13-ке дейін құлыңдай жұмса дейді. Қараңызшы, қандай даналық. Міне сол қағиданы, ол құлыңдай дегенде жаңағы құлығылып жұмсау емес, бірақ айтқан істетіп, баланың ұқыпты болуына, еңбекке жақындауына, адамгершілік қасиеттерді бойына қондыруға, сол көзқарастардың барлығын қондырса, 13-тен кейін арғарай өзінен өзі сол қалыппен арғарай кете береді деген сөз. Шіркін-ай, біз соны істемейміз ғой. Біз бар ғой, 30-ға келгенше де, әй бала ғой, өзім бүйте салайын, өзім сүйте салайын деп, мына енді жас аналарға айтатынымыз, енді біз білгіш сынып айтып отырған емес, өзіміздің де жіберіп алған қатеміз жетіп жатыр. Ұстаз болсақ та, ана болсақ, соның бәрін біліп тұрсақ та, кейбір кезде сол ештеңке қылмайды деген нәрсеменен, шын мәнісінде жаңағы қағиданы ұстану керек деп ойлаймын мен. Сол өте дұрыс айтылған нәрсе. Риза боламын сол сөзге, бірақ соны іске асыру керек. Бірақ іске асыру кезінде шыдамымыз жетпей, тағы да
хош ол стегенче өзім бейте салайын деген сияқты шыдамсыздық басып кетеді ғой. Сөзіңізді жалғастырайын, қалғы арасында тағда ұлтаналығынан бастадыңыз. Негізі әлгі айтатын сөз, 5 жасқа дейін патшаңдай сила, 15 жасқа дейін қосшыңдай жұмса. Жаныңда не істесең де жаныңда жүрсін, бәрін көріп білсін деген ғой. 15 жастан кейін досыңдай сырлас. Мұнда қандай үлкен философия, жатыр. Парадокс өмірдің сол, ол атана болғаннан кейін бала сені тәрбиелейді. Өткен тілі шыққан бала сұрақтар қояды. Ал жауап беріңіз. Қалай жауап беріңіз? Сіздің соған берген жауабыңыздың өзі сізді ұстаз етеді, мұғалім етеді, білмеймін, дана етеді, ғұлама етеді. Ізденесіз. Және білмеген күннің өзінде әкеңнен сұрайық. Атаңнан сұрайық. Балам, сенен бір ғұлама шығады ау деймін. Мен білмейтін сұрақты қойдың ғой деп. Мына жапон, еврей халықтары сияқты баланың әрбір сұрағына өсіре отырып, көп қоя отырып тәрбиелеу. Әлбетте 5 жасқа дейін бала анау не, мынау не, тіпті ана дүниеге келген баланы құрсақта жатқаннан бастап ұлттық салт-дәстүрге сай дүниелерді жасаса, ол да балаға сіңе береді. Қай тілде ана сөйлесе шыққанда сол тілде керемет сөйлейді бала. Жаңа әжейдің сөзі бір неғып кетті. Баласын жарайды, немересін орыс мектебіне апарған күннің өзінде, мына ағылшындар айтатын мемлекет қой, семья деген. Мемлекеттің кішкентай ішінде тек қазақша сөйлесінші. Ана табалдырықта аттағаннан бастап балам үйде тек қазақша сөйле. Сыртта орыс мектебіне бар, ағылшын мектебіне бар, бірақ үйде мына өзіңнің ең жаңағы аяғындағы етігің тар болса дүниенің кеңдігіне не пайда, үйіңде шам шырақ әдемі ортаң қазақша сөйлесе, ол бала ұтылмайды. Сондықтан да ана мектепке беріп қойды, мыналар не демей, өзіңіз баланы қолыңызға алыңызда, ақыр олар жеңіп тынды ма орыс мектебіне беріп. Үйде отырып сіз жеңіп шығасыз. Тізгінді тартып ұстаңыз дейсіз ғой. Тізгінді тартып, ыстық суық баланың аузында тосатын сіз ғой. Сол кезде қазақтың сөзін мөлдіретіп айтып отсаңыз, бала деген дана ғой олар. Өздері ақ таразыға сала отырып, менің ана тілім қандай сұлу. Бәрекелді. Ал орыс тілі, мен ол әрқайсымызда білеміз, әлемдегі алты тілдің бірі, халықаралық. Өте сұлу тіл, өте әдемі тіл. Бірақ сол тілдің сұлулығын түсіну үшін біз өз тіліміздің қазақ болып туғандығымыз ба, мақтанбай ақ қояйық. Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің айтқаны бар. Күндердің бір күні бүкіл түркі жұрты тараған бірігіп үлкен мемлекеттей болып, араға эсперанто сияқты бір тілді қабылдайтын болса, қазақ тілі ол тілдің байлығына ешбір бауырлас тілдердің жете алмайды деген. Бәрекелді. Өйткені бір ғана түйе десек, қазақта 99 атауы бар екен. Иә. Орысша бір екеуі ғана. Немерем 2,5 жаста, 1 жасынан бастап кейбір сөздерді сөйлейтін. Мысалы, алма, ананас деп жеңіл сөздерді айтатын. Ал қазір неге екен білмейм, ол сөздердің еш қайсын айтпайтын болды. Ол тәрбиеге байланысты ма, әлде медицинаға қатысты ма, дейді Алматы облысы Іле ауданы Кассык ауылынан. Және де екінші сұрақты қоса кетейін, мен ата енеммен бірге тұрамын, үйдің кенже келінімін. Мен балдарыма ақылымды айтсам, енем балаңды қызғандың деп қызғанады. Балаларыма ұрыссам, маған ұрыстың деп ренжиді. Не істесем болады деп жас келін. Сіздерге таныс жағдай шығар негізінде. Дипломат болу керек. Дипломат болу керек, рас. Бірінші сұрағыңыз... Бірінші сұрам, 2,5 жаста, 1 жасынан бастап кейбір сөздерді сөйлейтін. Алма, ананас деп. Жақсы, ол арнайы маманға қарансын. Логопедке. Ол кәдімгі арнайы балалардың тіліне байланысты болатын түрлі өзгешеліктер. Оны бір медициналық, бір қауіпті деп ұқпаңыз. Ол тұйықтық болады. Тіпті сөйлемей, мен бір енді ел арасы әлем жыл мыңдаған адамдардың арасында жүргеннен кейін, кейбір мық осы белгілі деген өте оратор деген кісілер өз өмір жолын айтады ғой. 4 жасқа дейін бір ауыз сөз сөйлей алмаппын деген кісі болды. Сондай бар, иә. 4 жасқа дейін бір ауыз сөз сөйлеп, содан ата-анамыз қорқып, бұл не болар екен, ауылдық жер дәрігерге көрсететін. Содан бір 5 жастан бастап ақырын сөйлей бастаған. Кейін атақты кәдімгі сөздің нағыз сойып, сүлейі болып шықты сол кісі.
сондықтан да кішкентай баланың бір-ек сөзді айтып, кейін айтпай қалу, бір себептері бар шығар, ол шешілетін нәрсе, маманына қарау керек қой, әртістің маманына. Логопедке қаралсаңыз, ол айтады, ол 2,5 жасар бала болса, ол тіпті қаралмаса да уақыт өте түзеп кету мүмкін. Жалпы енді апа аталардың сондай әдеті бар. Иә. Немереге, егер олар бірге тұрып атса, онда тіпті қиын. Шын мәнісінде аяп кетесің. Өз балаларың болған кезде ондай көзқараспен қарамайсың. Иә. Өзің балаларың кіші болған кезде. Ал осы немереге келген кезде бір аяныш пайда болады. Иә. Жүрексізді. Қой деп айтатынды да қой демей қаласың осы немереге келгенде, кей кезінде. Иә. Шын мәнісінде бірақ енді анасының арасына баланың көзінше түсіп қорғаштау, ол баланы екі жақты қып қояды. Екі жақты. Тәрбиеге ол үлкен нұсқаның келтіреді. Сондықтан апа атасы да баланың көзінше емес, егер анасы дұрыс жасамай жатса, баланың көзінше айтпай, бала естімеген уақытта дұрыс-дұрыс еместігін айтып, өзіне түсіндіру керек. Ал егер дұрыс сауал қойып отырса, дұрыс талап етіп отырса, баланы қолдап қорғаудың орны дұрыс емес деп ойлаймын. Ол ешбір атана баласына жаманшылық ойламайды. Сондықтан да баланы жақсы көрді мекен деп, атананы жек көрсету, немесе оның арасына түсіп, жаңағыда екі жақты етіп қою, бізге үлкен нұсқанын келтіреді. Сол себепті жас келінге айтатыным, айналайын, сол апаңа, атаңа, ақырын, балаға естіртпей, бір ымыраға келіп, біріңді бірін қолдап, сонда ғана тәрбие дұрыс жүреді. Дұрыс жат, бала екі жақты болмайды, жалтақтап қалмайды. Бәрекелді, сәлем, қайырлы күн, істеріңізге сәттілік, есенсіздер ме күн сұлу қалқам, тақырып тәрбие туралы түрік ағайындарды жақсы мақал бар екен. Бала жақсы адам болып өсі үшін ананың аялы алақаны және әкенің қабағы керек дейді екен. Анасы балаларын айланып, толғанып, еркелетіп, үсті басына қарап, тамағы тоқпа, киімі бүтін бә дегендей, ұрыс байырмай жылы сөйліп жаным күдім, әкесі алыстан қабағын түйіп, гориланың еркегіңіз. Енді әзілменен жазған екен, кәдіңді өзінің әке екен көрсетсе, сонда дұрыс тәрбе болады деген екен. Рахмет сізге. Одан әрі біз өзіміздің сұрақтарымызға көше берейік. Жалпы баланы ұрмай, ұрыспай тәрбиелеу мүмкін емес деген қағида бар. Және оған кереғар қағида, жаңа жылы-жылы сөйлесең жыландарынан шығады, ақырын ғана мейіріммен, махаббатпен түсіндірсе, балаға сол сіңімдірек болады деген сияқты. Жалпы болмаса әкенің бір қабағымен ықтыру болады ғой. Енді жасыратыны жоқ. Қазіргі таңда жас аналардың өздері ашқынып кеп, айғайлап келіп, сабырсыздық танытып, кедемен көшеде де көріп қалам, баласын желкесінен жеттіп, аңыратып көшеде қолынан сүйреп баратқан кезде, тоқтаңызшы, сіз балаңызды дәл осылай қинамаңызшы деп айтқым келеді, бірақ менің қақым жоқ. Өзі қазір білесіздер, қазіргі таңда мынадай бір үлкен даулы мәселе туып жатқан уақытта мысалға. Осы жөнінде не айтасыздар? Әлгі ата-ана түгілі жап-жас. Үлкен даналарда ұрып соққаннан бір нәтижеге жетпеген. Мемлекеттер соғысып бір керемет нәтижеге жетпеген. Бәрі де сіз біз десіп, мына дастарқанның айналасында отырып істер біткен. Тіпті қандай болса да. Қазір енді мына интернет телевидение дегеннен шығып жатыр, осы бір 4 сезон бітірдім ана Британия мемлекетіндегі мына құрылым, отбасы, сондағы дәстүрді сақтау. Қарап отырсаңыз, неге бәрін ұрыспен, не болмаса ұрумен шешуге болады? Жоқ. Өйткені не болса да мейіріммен өседі ғой. 100% Құдай бір адамды жауыздықтан жаратады деп ойламаймын. Жауыз деген адамның өзінен әлгі мейірімі төгіліп тұрған адамда кездеспейтін бір игісті көріп қалуға болады. Демек, тәрбиеге байланысты. Демек, бір орта солай сүйреп әкеткен. Адам өзін өз жау емес қой.
бізге сынау оңай, ана бетті, мынау сөйтті деп. А соның орында не термеледі, соны түсінуіміз керек. Тәрбие деген осыған келеді, ұрсу, ұру, енді абайда да кездеседі, әлбетте түсінбей жатса, мүмкін бала күнінде болашақта бәрібір түсінеді, пайдасын көреді, сол кезде рахметін айтады деп әлгі мақсат тұта бір басқа. Ал енді өз бойындағы кемшілігін, шыдамсыздығын баладан алып, әлгі сияқты сындырған сияқты, ол ата-ананың қателігі. Оның бір эхасы ол баладан кейін шығады. Мына ұзақ жылдық мына ұстаздық тәжірибемізде байқағанымыз, апай сізде келісерсіз, алдыңызда отырған адам балаларға қарап, кім қандай тәрбиеден шыққан, кім қандай тәрбие көрген, қандай ортада, жанұясы қандай, айтқызбай ақ білуге болады. Тайға таңба басқандай, дәл солай болып шығады. Үйінде ұрыс керіс болмаса бүтін емес. Балалар мен жаңағы алақанды өскен, мысалы, қыз бала ертең күні ел анасы деп еркелетіп өсірген, әкесінің еркелігін, анасының еркелігін мейіріммен өскен, болмаса әкпеден қалғанды сіңілі өсіп, ағадан қалғанды іні киіп, аға әкпеден көргенді өзі үлкен жанұяда өскен шуақты дейікші, шуақты тәрбиеде өскен баланың психологиясы, өзін өз ұстауы бөлік болады. Керемет айырмашылық болмаса да, бірақ айырмашылық табас. Бұл жерде бір мысал келтіріп айтайық. Кім бар ғой, 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың басында 1000 патент, дүние жүзінде 3000 ақылды адам. Мына лампыны, телефонды, алло деген сөзді ойлап тапқан адам. Томас Эдисон. Томас Эдисон ана ауратта бала күнінде солғылар естімей қалған. Кеміс бала. Мектепке жібереді. Мектептің мұғалімі нервіс тосса керек, бала естімейді ғой. Үш айдан кейін әкешесіне қатша жібереді. Балаңыз кеміс. Ел сияқты, балалар сияқты іліп алмайды. Қортпайды, соңынан шапшан емес, оқытуға жарамайды. Деп қатша жібереді. Мынаны әкешеңе апарып бер дейді. Қатта кеп, өз әлеуметтік желіде жүр осы оқытан болады. Әкеше салады ғой қатты. Алады, оқиды, балайлық мүмкін қаттанып оқымаға үлгірмеген, оқы балар еді ғой, жыл жүні кейін айтты кен деп ұстасы. Ашып оқыса жаңағыдай сөздер. Баласы, мұғалім не айтты дейді ғой анасына. Есін жиып алған анасы баласына қарап. Балам, сенің ұстазың елде жоқ талант балаңыз. Қатарынан әлде қайда озық туған. Біз жете алмай жатырмыз. Өзіңіз үйде оқысасыз ба, өткен ұғымы өте терең бала деп айтып жатыр дейді. Не керек анасы, ананың рөлі осындайды. Анасы өте білімді, бір жаңа монархтың ба қызы болған, өте білімді. Бүкіл білімін текті. Текті. Бүкіл білімін ана жаңағы кемсіп деген балаға құяды ғой. Ал қалай өсті? 1000 патент, мына алғашқы телефон, фонограмма, телевидение, әлгі азбука, морзе, әріптер, оны дыбысқа айналдыру, бәрін ойлап тапқан осы жігіт. Енді сонда сөзіңіз ананың, ата-ананың ақылды тәрбие бере білу. Ал ана жерде басынан бір қойса, неге сен оқымайсың? Неге сен қатарыңмен бірге? Мынау немене? Маған қат келіп жатыр. Иә, пазор болдық. Иә, сене мынандай қат келді. Ана бұл не деп айғайласа не болар еді? Онда ана білмей жасаған мұғалімнің жазған қағазы оның өмірлік диагнозы болып қалар еді. Бір адамнан айырылған болар едік. Ата-ананың ақылдылығы мінекей мейірімділігі. Мейірімнен керемет, енді гүл бақша керемет, әлемді таңғалдырған азамат өсіп шықты. Өте жақсы әңгіме. Әрине, бірақ та заманына қарай адамы деймі. Сіз бен біздің кезіміздің өзіндегі біз алған тәрбие, бізге анамыздың айтатын сөзі, әкемізді үлгі қылатыны, менің өзімнен кейін бес сенім бар. Ұлдар ғой, ұлдар болғанын кейін қанша айтқаман қыбыр жыбыр болады. Сонда анам қай қайсына да сәл жаңа қоқыс дүниелер жасаса, әкең айтам дейтін. Содан ұлдар ұл болып тұрса да бірден айылдарын жинайтын. Ол енді сол әкең айтам, әкеңнен ұят болады деген сөзді естіп өстік. Шында сол қыз бала болсақ та артық
жүріс тұрыс немесе артық жаңағы мінез қылық ол кез басқа болды. Ол кездегі тәрбие де, тәлім де, ал қазір мынандай заманда, техниканың дамыған заманында біз көп нәрсені жоғалтып алып атырмыз. Ата-аналардың кейбіреуінің бекерден бекер қойып отырған жоқ сұрақты. Шын мәнісінде тек демей болмайды ол. Үңкей көпшік қоя бергенді, ол елдің бәрі айтқан сөзіңізді бірден түсінетін болып өмірге келмейді ғой енді. Әр бала әр түрлі. Бір үйдің 10 баласы болса, оны 10 түрлі. Сондықтан соның бәрінің тілін тауып, әрине, бірақ та жаңағы жасалынған анасының даналығы әркез керек-ақ. Бірақ тек деген нәрсе, ұят болады деген нәрсені сол кіші кезінен бастап құлағына құймайынша, ата-анамның айтқанының мынаны мен дұрыс қабылдауым керек деген соны құлағына құйып өспейінше, одан кейін буыны қатқаннан кейін шама келмей қалады. Мынау қолдарындағы телефоннан түспейтін балалар бар ғой. Ана клубтарға баратын балалар бар. Сон қай атана менің балам нашар болсын деп ойлайды дейсіз. Ол атананың жағдайына да байланысты емес ол. Анау жетіп атыр, жетпей атыр, жағдайы бар, жағдайы жоқ деген емес. Ол менмін деген атаналарда да болады ондай. Жіберіп алып, байқамай қалып, білмей қалып, соның айтқанын істей беремін деп төбеге шығып кеткені, соның кейін қайтарамай қалғаны. Қазір мына интернет жүйесінде оларға ақыл бергіштер көп, достар көп, кері қарай тәрбиелейтін. Міне сондықтан қазір өте абай болатын кез. Өте. Мен жас ата-аналарды шын мәнісінде біздің кезімізбен оқысылерге салыстырып айтамаймын. Қазір бұксілерге екесе, үшесе қырағы болу керек. Ол не көріп жатыр, кімменен дос, кіммен сөйлесіп жатыр, қандай достар, әсіресе мұна тұйық мінезді балалар қиын. Мұна суицид деген қайдан шықты? Өте қиын жағдай болып жатыр қазір. Сол қайдан шықты? Бесіктен белі шықпаған балалар оны қайдан біледі сондайға баруды? Бұл бір жағынан денсаулықтың сыр беруі, екінші жағынан соны итерушілер бар. Соның әсері. Әр ұлттың өзінің тәлім тәрбиесі бар. Ана ұлтқа жаққан нәрсе бізге жақпайды. Шын мәнісінде. Бірақ мысал келтірейм, соны айтып өзім көркім келеді, оқушыларыма да сөйтіп айтады. Мысал үшін, енді ол кемсіткендіктен емес, мына орыс халқының мысалға қызына жігіттер көбірек келіп, оля деп айқайлап тұрса, анасы көршілеріне мақтанады. Менің қызыма жігіттер көп көңіл бөледі, жақсы көреді деген сияқты. Ал біздің бір қызымызға айқайлап көрсінші бір бала. Ой-бой, анасы деген біздің кезімізде. Бұл не деген сұмдық? Мынау көрші қолаңнан. Ой-бай мынаны әкеңесі. Ой-бай мына елген енді айтам менді. Қара кет қылдық, қараптан қарап. Осындай деп, шында да, бізге ол жақпайды. Біз өз мына Зейнеп Ахметова апамның қанша кітабы бар? Күре тамыры. Тұнып тұрған тәрбие. Ұлттық тәрбие. Шіркін соның 1-2-3 процентін бойына сіңірсе, соны оқса, анау «Бабалар аманаты» деген кітабында Бауыржан атамыздың со Зейнеп апамызға келіні ретінде ана түйелатын болғанын кейін соған мән беріп, ұрпаққа жеткізетін қабілетін көргенен кейін сол айтып отырған ғой дейм. Соны оқысам, Бауыржан атамыздың даналығына, оқысының ұлт жандылығына, ұлттық тәрбиеге, әдет, құрып, салып, дәстүрдің бәрі, оны Зейнеп апамыздың қалт жібермей түйіп, санасына жиып,
соны іске асыруында мінекі алысқа бармай содан біраз емес толып атқан дүниені үйренуге болады. Ниет керек. Ниет жоқ. Бізде ниет жоқ. Сондықтан да баланың тәрбиесі қазір оңай болып тұрған жоқ. Балалардың психологиясы, бірақ нәрсе айтайыншы, мысалға үйдегі балалардың өзін, ата-анасы, балалар мынандай сұрақты көп қоятын болды. Сен ананы жақсы көресің бе, әлде мені одан көрі қаттырақ жақсы көресің бе деген. Қараңызшы, жақсы емес. Сонан кейін мектепте де балалар бірінен бірін асырғысы келмейді. Әрқайсысы өзі лидер болғысы келеді. Тәкаппарлықты тудырмай ма осы? Тудырып тұр ғой сол. Мына мысалға жаңа сіз айтып отырған Жапон халқы да, Корей халқы да, міне қараңызшы қандай әдемі тәрбие. Олар бір-бірін сыйлауды, бір-бірін құрметтеуді үйретеді екен мектепте. Өте керек нәрсе. А біздікі бірін-бірін аңдиды. Қазір соған кетіп бара жатырмыз. Анау қалай тұрады? Анау неге бесап қойды? Ол толық айтқан жоқ қой деп тіпті апай ол аны қалай бес болды ана жерін айтқан жоқ қой дейді. Бұл өте жаман қасиет. Мына көремаушылық, таршылық, сонан кейін мына бетіңе жылтырап сыртыңнан міне жаман қасиет. Біз бұл адам затқа сөзіңіз аузыңызда сол кішкентай ғана бала өмірде енді танып келе жатқан көремаушылықты қайдан үйренеді ол? Анау неше түрлі мультфильм, Николодым деген бар, неше түрлі. Сон қараңызшы, соны қарап отырсаңыз, айқайлап сөйлейді ана кейіпкерлер. Лепірет, сонан кейін оны наказать ету керек, оны бүйту керек деп, өзі және қазақ тілінде емес, білесіз қай тілде екен. Міне баланың көбі ана балапанды емес, соған екі көздері сода. Үйреніп жатыр. Сонда баланың бүткіл қиялын бәріне осыншалықты елтіріп әкететіндей, олар несіменен баланың бүткіл болмысына әсер етеді? Неге біздің мультфильмдер болсын, біздің жаңағы енді баяғыдағы Аяз бидің ақылдылығы, жиреншенің шешендігі, тағы да Алдаркөсенің тапқырлығы, тапқырлығын ақылдығын қоя салайық, бірақ олардың атын да білмейтін балалар бар мысалға. Бұл өте үлкен күрделі мәселе. Біз қалай осы ғаламтордан балаларды, әй, бергел балам деп өз отауымызға қайтарып аламыз? Осыған мемлекет тұрғысынан шектеу қойылмаса, біз бұны тоқтата алмаймыз. Өте дұрыс айтасыз. Мысалға, менің оқушыларым Америкаға барған. Иә. Ол жерде барлық біз көріп отқан пәлебатырды ол жақта көрсетпейді. Жоқ. Егер оны бала кіріп көретін болса, ата-аналарын штрафтай деген. Негізі бізге шектеу керек, мына қолдағы дүниенде мына телефонға түсетінді. Қазір не істемей отыр, алаяқтар көбейді. Өпілген кісілердің өзін неше түрлі сұмдыққа апарып жатыр. Солар енді дамып келатқан еліміз ғой, жететін шығармыз оғанда. Шектеу керек. Баланың тәрбиесі дұрыс болсын десек, мемлекетіміз осы егемендігіміз мәңгілік болсын десек, біз анау Әл-Фараби атамыздың айтқан тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашшауы деген. Қашшау. Міне, өте не деген дана сөз. Мінекей, шынымынан ол қанша білімді болсын, ол қанша білікті болсын, егер тәрбиесі жоқ болса, одан ешкімге пайда жоқ. Бала ғаламтордан көрген дүниесін көргеннен кейін оны қолынан тартып алсаң ашуланып жер тепкілеп жаңағы истерика дейді ғой, сондай деңгейге жетіп тіпті анасына тектемейсіз енді. Мен енді білмеймін бұны. Мысалы көптеген бір бағдарламалар осы біздің мемлекетімізде көгілдір экран алдына ешқандай қиыншылықсыз шығып жатыр, бірақ естуім бойынша мысалы Түркия елінде, басқа елдерде ол бағдарламаға, ол продюсерлік орталыққа үзілді кесілді қарсылық қойылған екен мысалға. Ал бізде айтады, әже қой дейтін қожа жоқ, содан кейін отырамыз, бұл неге бұлай болып кетті деген сияқты. Ал бірақ дұрыс, әлемдік дамудан қалыс қалып қалмауымыз керек, бірақ біздің ұлттық тәрбиеміз қатты ақсап жатыр ғой. Бізде ақпаратта нашар нәрсені 100 рет көрсетеміз, бір болған нәрсені 1000 рет қайталаймыз. Жалпы өзі мен сізге айтайын ба, осы жаман нәрсені көп көрсеткеннен мына адам еті өліп кетеді, үйреніп. Соған үйреніп кетеді. Дұрыс екен деп қабылдайды. Балалар нағып қанынан қорықпайды.
қаннан қорқпайды бала. Қорқпайды қазір. Мынау не деген сұмдық қазір өлтіріп кету деген түк емес. Иә, сол бұрын еститін бе едіңіз сондай нәрсені? Қазір анау нелер жануарларды қорғайды. Итті бүйтпеңдер, мысықты сүйтпеңдер, ананы дұрыста жері бар шығар. Бірақ та адамды қорғамайды. Адамға деген қиянат белшеден. Мен сондықтан жақсы нәрсені көбірек көрсету керек. Жақсы нәрсені. Үлгілі жануарлар жетіп жатыр. Балалары тәрбиелі, кәдімгі осы тілді де меңгерген керемет үлкен-үлкен қызметте жүрген кісілердің, мен сізге енді бірақ айтайыншы, осы Нұртай Сәбиленов. Сол кісі менің парламенттің депутаты болды ғой. Қаланың ортасында өзі меценат, өзі үлкен кәсіпкер. Иә, Құдайға шүкір, былай оқытса да былай оқытса. Мені бес баласы бар, біреуін осы басқа тілдегі мектепке берген жоқ. Ана балалар сызылып тұр шетінен. Енді ондай айта берсе көп енді. Көп, иә. Шынын айтсақ көп. Бар, біраз бар. Көп емес бірақ. Қатты көп емес. Мені сондықтан да бірінші жануя ғой. Жануя. Жаңа өзіңіз айтқандай, жануяда тыныштық болса, жануяда бір-біріне сыйластық болса, үлкен-үлкендей кішісін кішідей, бауырды бауырдай, қауымды қауымдай қабылдап, сөйлеген баланың көзінше ерсілі-қарсылы сөйлей беру деген, кейде ойлайды, ол бала, ол түсінбейді деп, бала бәрін түсінеді. Сондықтан да өте абай сөйлеу керек. Мысалы, мұғалімге ренжіп келетін бала болады. Мүмкін дұрыс ренжіп келген шығар, мүмкін бұрыс ренжіп келген шығар. Бас аяғына оның несіне бармай жатып, анық қанығына. Бастап, ол мұғалімді құртамын, жоямын. Ойбай ау, ана бала оны естіп отыр. Ертең ары қарай сол мұғалім сабақ береді өнеге. Жақсы, біздің бағдарламамыздың аяқталына 2 минут уақыт қалған екен. Сондықтан мен енді сіздердің әдемі әңгімелеріңізге шүлдеп алып отырмын. Біз енді бағдарламаның аясында көптеген сұрақтар қамтылмай қалды. Бір-бір ауыз сөз тілектеріңізді айтып, және де бізде әкесіз бала тәрбиелеп отырған жалғызбасты аналарымыз жетерлік. Болмаса, әкесінен ерте айырылып жесірлік деп отырған, бірақ бала ұл-қыз тәрбиелеп отырған аналарымызда жеткірлік. Осы кісілерге өздеріңіздің ұстаз ретінде, ана ретінде, әже ретінде кеңестеріңізді айтып, және де өздеріңіздің бүгінгі айтылған асыл ойларыңызды тағы да бір толықтырып кетсеңіздер. Қай нәрсен, қай ойды айтса да екі жағы болады. Медальдің екі жағы сияқты. Мысалы, мына жауапкершіліктен басталады ғой. Ана әкеретінде, ана ретінде, мына мысалы телеканал осында отырғаннан кейін, әр телеканалдың басшысы осы каналдағы әр бір хабар менің ұлтыма не береді деп жауапкершілікпен қараса. Бәрі жауапкершіл болсын. Депутат депутаттық үшін әрбір заңды зерлеп тұрып оқыса, бір жолын қалдырмай, неге қол әлгі дауыс берейін деп жатырмыз деп. Бәр жауапкершілікпен қараса, өзінен өз түзелетін нәрселер бар. Керемет бір проблема жасамай. Мысалы, балапан арнасы ашылды, ал енді ондағы аю қоқсамай, басы бір бөлек, құлағы басқа жақта жатса, мына дизайн жағынан, заманауи көркемдік, технологиялық, инновациялық, мына несі жағынан, мысалы, ана Голливудтан, ана Риксерма фильмдері, ана тачка көліктерде адамнан әдемі сөйлейді ғой, күліп тұрғанда біле сезіммен жеткізеді, жылап тұрғанда жеткізеді. Сондай дәрежеде балалар, ұлт болашағын ойлаймыз десек, балаларға қатысты хабар болама, кітап болама, ол ұстаз болама, адам болама, мемлекет қаржысын аямау керек. Мемлекет қаржысын аямау керек. Өйткені ол ұлт болашағы, болашағымыз біздің. Сондықтан да айтатын бірақ ауыз сөз, әр адам қай орында болмасын, үйде отырған жай ғана баласын тербеткен ана болмаса, ана үлкен басшы. Рахмет, көп рахмет. 1/2 секунд уақытыңыз қалды. Мынау жаңағы аналар түрлі жағдаймен жалғыз өзі тәрбиелеп, айналайын, балаңның барлығы ол үлкен бақытың. Сол бақытын көруге еңбек еткің. Төзімділік, шыдамдылық, бәрін жеңіп шығасың,
ең бақытты жанұя сіз боласыз. Ата-анаға балан еткен тәттеді, сол ғой біздің қызығымыз, бағымыз. Өлдері тәй-тәй басқан сәттері солар үшін шырылдайды жанымыз. Қадірлі аяулы аналар, ата-аналар, ата-әжелеріміз. Қылықты қыз тәрбиелейік, құрықты ұл тәрбиелейік, елім дейтін ер болсын, ерім дейтін ел болсын. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болайық. Сіздерге көп рахмет.